Асқар таудай асыл әкеміз Сариев Асқардай тұлғаның бұл өмірден өткеніне ешкім де әлі сенбейді. Асыл әке, сағынамыз, аңсаймыз да өзіңді. Қайталаймыз өсиет еткен сөзіңді. Сариевтер әулетінің діңгегі бақыт еді-ау әкеміздің жүргені. Асқар әке көтерген жан ауырды. Бауырына тартқан перзент бауырды. Анасынан айырылғанда қайғырды, төкті жас қып, көзден асқан жауынды. Содан әке жүрегіңіз езілді, сағынышың анаңызға сезілді. Үміт ана Наркен қызы бар кезде қиналсаң да, қиналсаң да жас жума бет көзіңді. Сары қызы Мекежан да тапты сосын мекенін. Ұялады, қиялады жұмағының жетегін. Бауырының қайғысы да соққы боп, кім сезіпті арттарынан кетерін. Асқар әке, мінезің бар, ешкімде жоқ білеміз. Құран оқып, сізді аңсап жүреміз. Сіз істеген жақсылықтар саны жоқ, мақтанамыз. Біз қалған соң қаны боп. Жүзі көпте болмай жатып ай күннің, жаныңызға жақын жандар кеткенде міндің әке сол кемесін қайғының. Бірақ әке, мойымадың асылым, қалғанының тіледіңіз ғасырын. Бір жан ұлың бас көтеріп қалғанда, Алла өзі керек қылып алған ба? Осы ұлдан 5 немере қалыпты. 7 бірдей перзентіңе 5-еуін қосып беріп, Алла құрық салыпты. Барлығында перзентіңдей көрдіңіз, өнегеңмен тәрбиеңді бердіңіз. Ең үлкені 7 жаста, ал кішісі 5 айлық. Бірақ әке, өз күніңе тәуекел қып сендіңіз. Барлығында, барлығында оқыттыңыз, тәрбиелеп жүрекпен әкелерін ойлағанда жүрегіңіз дір еткен. Сол жүректі алып кетсең ұлыңа, шомылайық, шомылайық әке жаным, жұмақтағы нұрыңа. 4 қызың мен 3 ұлыңыз сыйлаған, адал жарың несібеңді жинаған. 22 немереңіз сізді іздеп, періштелер, періштелер сізді аңсап қимаған. 9 бірдей шөберені қарадың, алақанын ашып майды жаладың. Бас есепші болған едің 30 жыл, мықты еді-ау жұмыста да талабың. Асқар әке, асыл әке, ардағым, сіз ұрпағыңызбен мәңгі жасайсыз. Тек саналы ұрпақ қалды артыңда, ел ұмытпас үнің жатыр халқыңда. Анам енді аман болсыншы талқыңа. Немерелер аталарын айтады, ұмытылмас көңіліңнің байтағы. Сізді ойлап атар әке жай таңы. Жатқан жеріңіз жайлы, төріңіз жұмақ болғай асыл әке. Әкедей тірек табылмас, әкесіз жүрек қағылмас. Асқар тауың тұрмаса, жаныңның шамы жағылмас. Әкемен өмір мәндірек, әкемен жатар ән түлеп. Әкеге деген сағыныш, айтарым қалар мәңгі деп. Перзентін сүйген әкелер, аялап мәңгі мәпелер, әке деген сұрасаң аспаннан айда берер. Әкелер сенім тірегі, ананың сүйген жүрегі, қосылса екі құдірет орындалған тілегі. Әкемен күнің жарық қой, әкелер деген алып қой, дүниеге келіп қуансаң, жасайды саған анық той. Әкенің сөзі оқ деген, әкеден асқар жоқ деген, қарайып жүрсе қасыңда уайым қайғы жоқ деген. Әкемен мықты жігерің, әкемен өскен тілегің, соқтырған екен перзенттің әкеге деген жүрегін. Әкемен басың жоғары, әкемен орның толады, әкесін сүйген баласы қартайғанша мәңгі бірге болады. Аман болсын асқарың, өтер өмір қасқағым, тіршілік тілі әкелер, қадірлей біл жастарым. Кеш батқанша жүз құбылып, ақ жаңбырлы күзді қуып, өмір өтіп бара жатыр, таптырмайтын ізді қуып, өмір өтіп бара жатыр, таптырмайтын ізді қуып, бір қарайып, бір ағарып, мың түзеліп, құлап алып, шын өмірге аттанармыз, бұл өмірден сынақ алып, шын өмірге аттанармыз, бұл өмірден сынақ алып. Күн шуаққа қыздырынып, күзден қалған сызды қуып, өмір өтіп бара жатыр, төңкеріліп жүз құбылып, өмір өтіп бара жатыр, төңкеріліп жүз құбылып, жүз қарайып, жүз ағарып, мың түзеліп, құлап алып, шын өмірге аттанармыз, бұл өмірден сыбаға алып, шын өмірге аттанармыз, бұл өмірден сыбаға алып. Ұзақ түндер көз ілместен, бастан талай сезім көшкен, өмір өтіп бара жатыр, сырғығаны сезілместен, өмір өтіп бара жатыр, сырғығаны сезілместен, жүз қарайып, жүз ағарып, мың түзеліп, құлап алып, шын өмірге аттанармыз, бұл өмірде